Испания астанасы Мадрид мэриясының алдына жүздеген аяқ киім қойылды. Осылайша жергілікті тұрғындар Израильдің шабуылдарының қаза тапқан палестиналықтарды еске алды. Және де бұл акция қала басшыларының Израильді Мадридтің құрмет орденімен марапаттауына наразылық білдіру үшін ұйымдастырылған. Айта кетсек, таяу шығыста соғыс қазанның 7-сінде басталды. Хамастықтар Израильдің оңтүстігіне басып кіріп, 1200-ден астам адамды өлтіріп, жүздеген тұрғынды кепілдікке алғаннан кейін жағдай ушықты. Содан бері Израильдің бомбалау операцияларынан Газа секторында 19 мыңға жуық палестиналық мерт болған.